Түркияның Газиантеп қаласындағы үйлену тойында жасалған лаңкестік әрекет құрбандарының алғашқы тобы жерленді. Жергілікті ақпарат құралдарын хабарлауынша 37 адамның мәйіті отбасыларына берілген. Естеріңізге сала кетейік, қырғын 20-шы тамызда күрттердің үйлену тойында болған еді. Шабуылдан 51 адам қаза тауып 69-ы жараланды. Олардың 17-сі ауыр халде жатыр. Жергілікті биліктің мәліметі бойынша жарылысты жасы 12 мен 14-тегі жанкешті қыз жасаған. Түркия президент Режеп Тайып Эрдоған мұның артында Ирак пен Левант лаңкестік тобы тұр деп есептейді, бірақ экстремистік ұйым жарылысқа қатысты еш мәлімдеме жасаған жоқ.